Al keldik al monsterlar alemine. Endi ne istiyimiz? Jarayda Akatsuki, men dal hazır senderdi bölüp tastayım. Bilesinler biz bul jerlerge degen monsterlardan portalın kıratı üçin geldik. Sasuke, Madara, Kisame, sender barıñdar da portaldın kay jerde, ekenin biliñdir de sonu kıratıñdar. Al biz üçümüz mına monsterlar alemin barlaytın bolamız. Все, Пейн, түсіндім мен сен, давай де кеттік ал жігіттер, ал айтпақшы, Саске сенде Ринаган бар екен ғой. Давай іздеп қарашы, өзің Ринаганың мен порталды бірден қылып іздеуге бола ма, әлде не істеуге болады? Айқа кетіп қалды ма, артымнан ерсеңдерші. Жарайды ал жігіттер, жүріңдер біз мына жерде қарап келейік, мына жерде не бар екен, не жоқ екен, а? Мен деген мына қаланың орталарына қарай барғым келіп тұр, достар, жақсылап қарап қарасаңыздар. Мынау деген біздің өзіміздің Лос Сантос қаламыз ғой. Егер де мынау біздің Лос Сантос қаламыз болса, сонда монстрлар әлемі деген болашақтың әлемі болып тұр ма? Білмеймін ал. Жарайды, ақсылап тұр, іздеп көрейік. Эй, жігіттер, қалай ойлайсыздар? Мынау порталға ұқсай ма? Мадара, кешір, бірақ мынау деген порталға вообще ұқсамайды ғой. Иә, меніңше, егер де мынау портал болатын болса, ол жерде по-любому бір деген мықты монстрлар күзетіп тұру керек оны. Біз әлі көрмедік қой, бәлкім деген жақсылап жақындап қарасақ, монстрлар да пайда болады шығар. Давай тез жақындап қарайық дейік. Мынау порталға ұқсай ма? Басқа порталға ұқсайтын нәрсе көріп тұрған жоқпыз ғой мына жерде. Мынау не бәле, а? Жоқ, мынау вообще ұқсамайды портал. Мынау деген паравалка ма, бірдеңе ғой. Сет ұстайтын бірдеңе ма? Е, мынауың шынмен де ұқсамайды ғой, мынаның қарандар, мынаның деген ешқандай жерде монстрлар күзетіп тұрған жоқ. Бағуды мынау деген шынмен де портал емес, жігіттер, давайте басқа жерді іздеп көрейік. Мынаның айтпақшы ең биік жеріне қарай шығып көрейікші, бәлкім мынаның ең крышасында бірдеңе болатын шығар. Опа! Ал крышасында, крышасында ештеңе жоқ екен, сол баяғы паравалка ма бірдеңелер тұр екен. И давайте так, бау, мына жақтан хотя бы кішкене нормальный көрінеді екен дала. Мәссаған, мына корабльді қараңдар, ё-майо, мынау не корабль аспанда ұшып жүрген? Жотан барып көреміз осы корабльға. Е, жоқ, Мадара, бізге деген корабльді іздеңдер деген жоқ қой, бізге деген порталды іздеңдер деді ғой. Е, сұрауын мына корабльді қарасаңдаршы, ё-мана әңгілде ғой. Е, Мадара-сан, оны іздеп керек емес, меніңше оны Пейннің өзі іздегісі келген шығар. Жарайды. Енді қайда барамыз деп басқа мынақта баратын жер қалмады ғой. Мына жердің астында қарауға болатын сияқты, міне мынақта жерлерді көріп тұрсыңдар ма? Бірақ та сонда да мына қарандар, мынақта деген қираған мост па бірдеңе тұр ғой. Жақсы, қызық емес. Анау не, анау таудың басы ау деймін де. Білмеймін ал достар, егер де біз монстр болсақ, өзіміздің порталымызды қай жерге қоятын едік, а? Пока что мынақтан ешқандай жерден көріп байқап тұрған жоқпын, монстрлардың порталы қай жерде болу керек екен. Далада былай деген процесста жүгіріп-жүгіріп порталды іздеп жүрмей, айтпақшы, Обито, сен деген затың бар сияқты ғой, сенің деген телепортың бар сияқты ғой, бізді телепортация ма, айдаш. Давай, давай, Пейн, без проблем. Кел хидан. Так, жарайды, жақсылап іздеп көрейік. Қай жерге барғыларың келеді, а? Давайте айтып отырыңдар. Жарайды, Обито. Ана фиолетовый нәрсені көріп тұрсың ба? Давай соған қарай барып көрейік. Мына фиолетовый нәрсе ма? Қайсал барып көрейік ал шынымен де. Мынау ғой да сенің айтқан фиолетовый нәрсең. Ал келдік ал, жатам. Не бар екен мынау, неге ұқсайды екен әне да? Қалай ойлайсың, ол неге ұқсайды екен? Білмеймін, бірақ та порталға онша қатты ұқсамайтын сияқты. Сен қалай ойлайсың, Хидан? Егер де портал болса, нақты деген талай-талай монстрлар күзететін еді ғой. Мынаны қараңдар, мынау деген білмеймін бір. Может, су шығаратын жер шығар, может, от шығаратын жер шығар, бәлкім вайфай шығар мынау. Ей, не дейді? Мынандай вайфай болмайды ғой, мынандай нәңгілі вайфай. Е, может быть, монстрлар әлемінде интернет, ютубқа кіру үшін осындай нәңгілі вайфай керек болатын шығар. Білмеймін ал, жарайды, ары қарай іздеп көрейік. Ананы көрдің ба, ана көк бірдеңе? Анау ма? Екте тұр, оған бармай тұр, мына биік жерлерде қарап көрмейміз ба? Давайте мынаны қарап көрейік, мына жақтағы бір зданияның үстін қарап көрейік. Мына зданияның үстінде де ештеңе жоқ сияқты, онша қатты да. Қазір мынаның үстіне қарай шығып алайық, Пейн, содан кейін барып көретін боламыз. Опана, так, мынаның үстінде не бар екен сонымен, а? Білмеймін, что-то дұрыс көрінбей тұр, опана. Ей, анаған барып көреміз ба, паяна корабльға? Жоқ, біз деген мына жерге жақында келдік, бар ғой, көп білмейтін нәрсемізді жасап керек емес, апасы болуы мүмкін ол. Иә, мен де қосылам, бар ғой. Так, жарайды, ендеше деген, білмеймін, ол жақтағы зданияның барлығын қарап шықтық, бар ғой. Басқа қай жерде болуы мүмкін екен? Білмеймін ал, жігіттер, менде деген вообще басқа вариант жоқ. Жақсы ал, жерге қарай түсейік, манағы Пейннің айтқан көк заты бар ғой. Анау емес, бәрі көбірек осыны қарап көрейік, егер де осы болмаса. Мынау ғой Спейн сенің айтқаның. Осы ғой сенің айтқаның. Ал қалай ойлайсың, мынау деген портал ашатын нәрсеге ұқсай ма? Егер де жақсылап қарасақ, шынымен де ұқсайды сияқты. Е, мынау шынымен де ұқсайтын сияқты портал ашатын нәрсеге. Бірақ та әлде де жақсылап қарау керек, мынаны бар ғой. Білмейтін нәрсемізді қирата алмаймыз ғой біз деген. Айтпақшы Пейн, мен бірдеңе сұрайын деп едім. Мына жерде бізден басқа адамдарымыз бар ма? Е, бұл жерге біздің деген бірнеше шинобилар мен пираттарымыз келген. Оларды жүру керек осы жерде. Онда неге оларды іздемейміз? Ана Мадара, Кисаме, Саске үшеуі порталды іздеп атқан кезде біз неге оларды іздеп таппаймыз? Е, вариант мынау да. Бірақ та қалай іздеп табамыз? Порталды іздеп таба алмай жүрген кезде адамдарды қалай табамыз?
Білеміз дейміз ғой. Әйтеуір іздей берсек тауып алатын сияқтымыз ғой. Тек мына жақтан жүрек. Ей, аңғарандар, мына жақта бір машинаның аяғының із жатқан сияқты ба? Мынаны көріп тұрсыңдар ма? Аңғарандар, мен бір машинаның аяғының ізімен кетіп баратқан сияқтымын. Сендер көріп тұрсыңдар ма? Йо-йо, осы ізбен тіптіке жүре бер. Бәлкім осылар бізді деген достарымызға апарат шығар. Иә-иә, сонымен жүріп келатым ғой мен. Оп, ана мынауың не қызыл нәрсе. Тек, опа. Әйсі, мына жақта деген жердің шеті бар екен, мүмкін емес. Бой, бұл жердің шеті емес, мынауың деген астын көрдің ба? Мұса, мынаның астында тағы да бір нәрселер бар екен ғой. Давай жаңағы машинаның ізімен жүре бер тіптіке. Давай. Оп, ана, ема, мынаңда мост бар мына жақта, қираған мост тұр. Йо-майо. Давай, жүре бер. Осы жол ма точно жаңағы машинаның ізін көрген жерің? Иә, осы жол ғой. Қазір мен оларды тауып алатын сияқтымын бар ғой. Так жүреміз. Мына жақта не пәле? Алдында бір небедеме бірдеңе тіреп қалғандай болды ғой. Мен мына жаққа қарай жақындаған сайын аспаннан жаңбыр деген одан сайын күшейіп жауып жатқан сияқты ма? Бірдеңе болып отыр ғой мына жақта деген. Так мына жақта да ей. Ема, мынаны қараңдар ей. Мынау немене бәле? Ана айналада деген ештеңе жоқ кезде мына жақта деген бірдеңе болып отыр ғой. Жақынырақ қарап қараңдар. Не алайды мынау Globe Oil дей ма? Әуелі, бәлкім бұл деген монстрлардың базасы болуы мүмкін. Дайын болыңдар төбелесуге. Немене бәле, осы деген монстрлар деген тек қана баратты имені мені деген суға қарай жібереді мына жерге. Ой, жарайды, қазір өзімнің монстрларыма мына жерден су толтырып алып алайын, одан кейін барып көреміз. Вечный проблема осы судың проблемасы бар ғой. Давай, су, давай, тол, давай. Бол тез болсай, мен қашанға дейін күтем мына жерде. Мына зданияларды да тезірек құртып тастау керек еді. Боққа да керек емес зданияларның барлығы бар ғой маған деген. Неғып осының барлығын біздің монстрлар бастығы ұстап отыр екен, мен оның орнында осы дауының барлығын құртып тастайтын едім. Бүйтіп ал. Өзінің нәсілін өз құртып тастайтын едім бар ғой. Спокойно ғой. Маған деген бір сәл бір билігін берсе деген барлығын да қирататын едім мен мына жердің барлығын. Саған жігіттер мынаны көріңдер ма, как раз біздің деген басымызға деген нағыз проблема болды дейсің ғой. Мынаны қараңдар, мынаны әңгілі құбыжықты көріп тұрсыңдар ма сендер? Иә, походу анау портал сияқты шынымен. Қайдағы портал, егер де ол портал болса, үстіне қарай барып, секіріп, ұрып, сосын аузынан деген от шашпайтын еді ғой мынауың деген. Білмеймін не де болса, мен деген как раз ішім пысып отырып төбелескім келіп отыр еді. Жарайды, көрейік. А? Мынауың кім тағы? Аспаннан біреуге атыр оймаған деген. Өй! Ей, мынауың кім ешінді ма мынауы? Шық, мұнда кел, ойбай, мынауың не пәлі тағы? Оңбаған, не саған, атымның дыхание? Мынауың монстрға ұқсамайды ғой, кімсің сен? Мен деген монстрлардың барлығының түрін білем ғой, мынаның түрі монстрға ұқсамайды. Оңбаған, сен кімсің тағы, а? Тұрымсық қояйық, Мадара. Мен монстр емеспін, бірақ та мені шинобилар монстр деп атайды. Жынды ма мынауың? Не сон, құры бар жынды ма? Оңбаған, мынаның кім екенін білмедім, бірақ та деген мынау мен не істер, мен ештеңе жасай алмай жатырмын ғой, мен мынаған деген қарсы бар ғой. Айбай, мынаны оңбағанды қарашы. Қашып кетейін, қашып кетпесем мен мынада басқа шанс жоқ сияқты мынау деймін, көтім артыма түсіп алып бар ғой. Не саған, уақ. Мынаны қараңда, мынау жердің астына түсіп кетті ма, бірдеңе отыр ғой мынаған деген. Оңбаған не істеп жатырсыз жердің астында, түсті ғой жердің мынау үстіне. Не саған. Ойбай, е-мая, мынау деген мен жердің астында тұрып, мен лақтырып жүрген қалай кетті. Ой, мен деген мынаған күшім жетпей жатыр, мүмкін емес, мен монстр болсам да мынаған күшім жетпей жатыр. Не позор мынау, мынаны қараңдар, мәссаған, атым Мадара деді ма мынау, мынау мүмкін емес, қаштым мен, айбай, қаштым. Қайда қашып баратсың, менен қаша алмайсың сен, айт, монстрлардың порталы қайда? Монстрлар порталы, қандай портал, ойбай, айбай, все, айтам, ұрма, шырмаш, аяшы, братан. О, қашып кеттім де, иә, қашып кеттім, ура, енді өстіп қашып, мен ұстап алды ғой аспаннан. Аңғараңдар, мынау мені аспаннан жерге қарай тастап, сөйсе, братан, болды, айтып беремін, мені тимеші, айбай. Айт, давай тез, бол. Иман, мынау мен деген, мен негізі вообще-то Годзилла едім, мынау деген, мен деген, просто игрушка қылып тастап, даже қаша алмай жатырмын адам бар ғой. Давай, айбай, ё-майо, мынаның ударын қарашы, айбай, ойбай, аяш, братан, болды, керек емес. Қаштым, тез, уақыт жоқ менде, қашу керек. Ой, мынау мен төбелесем дегенше таң да атып кетіпті ғой достар. Даланы қараңдар, почти күн шығып жатыр бар ғой. Ал айт, монстрлардың порталы қайда? Мәссаған, Мадарасан, сен алмай отыр ма маған деген сіз өзіңіз бағындырып алғаныңызға? Жоқ, мынау оны бағындырған жоқ, мынау деген таза күшінің арқасында бағындырып отыр ғой. Мынаның аузын қараңдар, тілінің астын қараңдар, неше тістері бар мынаның қасқа. Нағыз монстр ғой мынауың деген. Түріне қарасаң Годзиллаға ұқсайды да жалпы. Мен деген енді Годзилламын ғой менде. Бұл артық сөйлеме. Қайда монстрлар порталы? Мен оны айта алмаймын, айтсам деген сол бойда деген мен деген
Ölüp kalam. Kalay sonda. Biz degen monsterlar degen her kaysımız söz bergenbiz. Monsterlar portalı kay jerde eken aytpaymız de. Eger de aytkan boyda bizdin degen öz özümüzü öldürüp tastaymız. Bizdin degen monsterlar bastığı sonda ereje koyup koygan. Endi ne istiyimiz? Jaraydında öldüre salayım ben. Doktor Madara. Ne boldu? Betek. Жырмында келі мұнайқа келіп сөйлесіп келек, екеуміз үшеуміз сөйлесіп келек, осы мен айтам не айтқым келген. Давай, бол тез не айтқын келіп жүр, кел мұнайқа қарай келек, анау естіп қалмасын деп тұрсың ғой да. Ол не болып қалды, мұнайқа деген біздің Саске бірдеңе ойлап тапқан ба? Ойлап тапқан ба дегенде, ия мен бірдеңе ойлап тапқандай болдым. Келіңдер жақсылап тұрып, мұнайқа қарай жақындап алдар, мен қазір сендерге бірдеңе айтайын. Өшін былай, Бетек, Мадара, қазір бар ғой мынаны жібере берейік, типа. Жарайды, біз деген андай біз типа добрыйымыз деген сияқты, добрый қалай аталады ше қазақша деген, біз мейірімдіміз деген сияқты сөздермен жібере берейік та мынаны. Сосын енді ол жаңа су алуға кеттім деді ғой. Су алуға кеткенмен ол деген енді өзінің базасына қайту керек емес пе? Значит порталда сол өзінің базасында болып тұр ғой. Саске, значит сен деген мынаны жіберіп артынан аңдып сөйтіп біз порталды тауып аламыз ба? Иә, соны айтқан келіп отырмын мен. Дымда түсінбедім мен. Ой, Мадара, сөйтесіз ғой. Қысқасын айтқан кезде дәл қазір мынаны жіберіп. Неге? Түсіндірдім ғой мен жаңа. Ештеңе түсінген жоқпын мен. Мадара-сан, дәл қазір мына Годзилла құбыжықты жіберіңіз. Артынан біз портал тауып аламыз. Годзилланы жіберу арқылы порталды қалай табамыз? Ол бізден қашып кетеді ғой. Жарайды. Бізге сенесіз ба? Иә, сенемін ғой. Ендеше бізге сенсеңіз мынаны жіберіңіз, одан кейін барып түсіндіремін сізге. Жарайды. Ал мұнда ел ал оңбаған Годзилла. О, жоқ, мынау мені өлтіруге келіп тұр ма? Жоқ, жарайды. Кете бер, болды. Неге? Неге мені деген ештеңе жасамайсыздар ма? Жоқ, маған Годзилланың еті ұнамайды. И тем более сенің үсті басың деген андай тіс-тіс тікен-тікен болып отыр, сенің етіңді жегіміз келмейді, так что кете бер. Мәссаған, рахмет, рахмет, давай, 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 пока, пока, пока. Рахмет, жарайды. Кетті мен енді. Юху! Кетті ал. Ойбай, жердің астары түсіп кетті ме, не болып кетті? Жарайды, мыналар менді жіберіп жіберді ақыры. Опана, енді мен үйіме қарай кеттім. Тезірек өзімнің базама қарай кетейінші. Мен деген мынаны мыналардан жеңіліп қалғанда ешкім білмеу керек, так что қаштым мен. Ал міне ал, мынаны бекер жіберіп жібердік, анау деген қазір енді қашып кететін болды. Қашып кеткені керек қой бізге деген, енді оның аңдаймыз артынан. Сонда деген мынаны біз жаңа үйіне қарай жіберіп жүріп артынан аңды үшін жібердік па? Иә, енді жетті ма сізге? Ой, бірден түсіндірмейсіңдер ма, кеттік аңдайық. Жаңа деген ол қай жолмен кетті? Былай қарай кетті ғой примерно. Давай енді біз монстрлардың порталын тауып аламыз.